Сәлем, достар! Менің каналыма қош келдіңіздер! Бүгін сіздермен географиялық ойын ойнайтын боламыз. Сіздерге мемлекеттің туы көрсетіледі, мемлекет атауын табу керек. Сұрақ саны 25, ойлануға 3 секунд уақыт беріледі. Видеоны бастамас бұрын каналға тіркеліп, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыз. Олай болса, кеттік. Қай мемлекеттің туы? Әрине, бұл Өзбекстан. Қай мемлекеттің туы? Қырғызстан. Жарайсыз! Қай мемлекеттің туы? АҚШ. Қай мемлекеттің туы? Жапония. Қай мемлекеттің туы? Канада. Келесі мемлекет бұл Түркия. Қай мемлекеттің туы? Франция. Қай мемлекеттің туы? Испания. Келесі мемлекет бізде Палау. Қай мемлекеттің туы? Қытай. Келесі ту қай мемлекеттікі? Аргентина. Қай мемлекеттің туы? Ресей. Қай мемлекеттің туы? Норвегия. Келесі ту, ойланып көріңіз, әрине, Ұлыбритания. Қай мемлекеттің туы? Бразилия. Келесі ту бізде Польшанікі екен. Келесі қай мемлекеттің туы? Әрине, Корея. Қай мемлекеттің туы? Ирландия. Қай мемлекеттің туы? Түркіменстан. Қай мемлекеттің туы? Әрине, Португалия. Келесі ту қай мемлекеттікі? Непал. Қай мемлекеттің туы? Англия. Келесі ту қай мемлекеттікі? Әрине, Германия. Келесі ту қай мемлекеттікі? Әрине, Чехия. Соңғысы бізде, өзіңіз тауып, комментарийге жаза кетіңіз. Достар, осымен біздің видео аяқталды. Келесі видеода кездескенше, сау болыңдар!